сәлем, көп күталас тұрған әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі. Гәкку топ 10 назарларыңда. 91 қайда нервті шығардыңдар деп жатқандарға ресми жауап. Біз қайдан білейік, өздерінен сұраңдар. Ендеше кеттік. Алдымен үміткерге тоқталайық. Ол 20 жасында Блэкстардан шақыртып алған Сеймо. Өзіміздің мөлдір ғой, бишәрі деп ресейліктердің басын қатырып жүр. Қане, сен де бишәрі болмасаң, дауыс бер, сетте тағына отыр қыз. Жорында тұрақталған МД әнші екі кезеңнің тойларын көрсетті. Кезінде сәл тыныштау бір қалыпты өткен сияқты, тек соңғы жағындағы төбелестерді көрсетпеген. Ал қазіргі кезеңдегі келешектің ашуын жеткізген. Қыздар, тойында ұрысқан құрбыңды белгіле десем, қалай, а? Айотта Корола. Өткен аптадағы орнынан бір заты төмен түскен Зики Чун Сонгс 9-ға жайғасты. Әнші азаматсыздығы екеуімізге бәрібір дейді. Шамасы тұлғаның екіге бөлінуі болып жүр ау басында. Жарай, достым, егер саған ән ұнаса, бәрібір болмау керек. Бірден телеграм каналымызға кір де лайк бас. Сөйтте жоғарылады. Сезім шаршадым, тікенектей шектеуден дәл өзімдей. Олар ешқашан да түсінбес бізде өзгелерді. Сезім жаным қандыр қайнап тынысы таралы. Бұлынса да өзгелер, екеміз ғана теріс қарамай бара жатырмаз. Екімізге бәр. Сүйе алатын алар бүгін 8-ге жайғасты. Пікірлердің басым көпшілігі Әлшер басты рөлде екеніне қуануда. Соңғы жағындағы романтик жігіт біраз жүректерді жібіткен сияқты. Тіпті езіп, мұжғылап, итін шығарған шығар. Сол аяқ болсын. Саған да әсер етті ме? Онда іске көш. Сезімді қуанышты күндер жүрушек бісінде, айлы түн астында бақытты күндерде. Келі жетінші орында Қарабала мен Ақбала. Ой, әділ деген ғой. Бейнебаянның астына пікір қалдырушылар басты рөлдегі қыздың Зактың бұрынғы сүйіктісі екенін айтуда. Неге бұрынғы екенін туындыны көргеннен кейін түсіндік. Өйткені анадай болып төбелесетін арудан барлығы қорқады ғой. Алтыда Айри, жігіттен ойладың ба деп сұрау жүр. Айналайнау, жігіттер еді берет. Әйтпесе олардың мейінде PlayStation, футбол, құдыру достарымен, немесе қырық аяқтың аяғы неше деген сұрақтарға бас қатырады. Сондықтан оның назарынан кетпе, сол кезде ойлайды.
шеруіміздің бел ортасында Бүркітпен Айша секілді шетелге шығып бейнебаян түсірген Сиси Тай әнші әлемді бірге аралайық дейді. Мүмкін өзінің бүркітін тауып ай сайын шетелде жүргісі келіп тұр. Авиакомпаниясы бар достарың болса Сиси Тайға айта жүріңдер, мүмкін ұнатып қалар. Айтпақшы, дауысында болу керек. Айналатым ғажап жүрегіме, сені менен бірге, мен бәрін білем іштей, сезімдерімді сездей. Менің жүрегім лезде, соғады тезде, сені көрген кезде. Ай-ай-ай, жақынды екеумізге бұл кеште. Ай-ай-ай, жақыншы кездесуге мені кеште. Ай-ай-ай, сезімді жасырмай. Әдеттегдей Альба. Әнші расымен де ара сияқты, өйткені төртіншіге ұя салып алған. Я көтерілмейді, я түспейді, әйтеуір бір орында тұр. Шамасы балдарды жинап үлгермей жатыр ау. Шарықтым әлде әлемді сөндірді, ал мен жалғыз жанып тұрмын. Не керек түн ортасы болмай кекел дейді, құрбылар мамна бала кем дейді, сосын үйден шықпай тұрмайды ем дейді. Миді емде алмады ау, әйтпесе жігітіңді тыңдап үйде отырар едің ғой. Ай, бүлікшілер ай, бағынбайды өздері. Айтпақшы, топтан үш қыз кеткеннен кейін қалғандары өздерін жақсы сезініп жүр екен. Адам болған соң ауа жетпеген мау. Ұмытып бара жатыр екен ғой, бүгін жүзімдіктерге 15 апта болды. Енді қоштасатын кез келді. Олар хит жерімізді үшінші орында аяқтады. Екіншіге екеу жайғасты. Бейнебаяндағы Тико балаға айналып кеткенін көрдіңдер ма? Не деген сиқыр е? Қане осындай сиқырлар жасап біріншіге көтеріп жүріңдер. Кім екен айтпас бұрын өткенге көз жүгіртейік. Оныншы орында жай ән салатын MD. Екеу болған The Kitchen Songs 9-да. Сегізде романтик әлшері бар Алар. Сүйемін өзіңді, махаббат сезімді. Қарабала мен Ақпала әділ жетінші. Алтыда жігітін ойландыра алмай жүрген Айри. Әлемді шарлағысы келетін Сиси Тай 5-ші. Ай-ай-ай,
4-те ара сияқты шағатын Альба. Білікшілері бар жүзім 3-ші. Где ху и кью. Только сонку, мэнга бу, боринда у, бэнгэдэ сию. Только сонку, бэнгэдэ сию. Екін чапта қатарынан Зируза алтын тақта. Әнші мотоциклды жақсай дайды екен. Әлде дублер ма? Ол белгісіз. Айтпақшы, Зирузаның махаббаты 24 сағат 7 күн бойы. Түнде ұйықтап жатса да жүрегі ол деп соғады. Мына әнді кипоп көйінің өзі жазған. Айдынға арналған емес пе екен? Бірақ маған сүйді, үйреттің, дәт сезімге көжетті. Мінезімді іште өзгерттің, керексің 24 тежетті. Аптада әншілер осылайша жайғасы келер апта қалай өзгеретіні белгісіз. Ал егер бүгінгі шешіммен келіспесең, кәдімгідей бұлданып отырсаң, тіпті жылағың келсе, онда оны өзгер. Ол үшін біздің телеграмдағы парақшамызға жазылып, дауыс бер. Көп пікірталас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үзік шеруі Гәкку топ 10 осымен тәмам. Көріскенше.